Биылғы жылы ерекше жобаларымыздың бірі Құрметті Түркістан облысының жайдарман сүйер қауымы, баршаңызды Түркістан облысының бір жылдығына орай облыстық жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен Түркістан облысы әкімінің кубогы үшін жайдарман ойыны өтетінін хабарлаймыз. Арнайы жоба 20 маусым күні сағат 17:00-де Халықаралық Қазақ-Түрік университетінің мәдениет сарайында өтеді. Сайысқа Түркістан құрамасы, Капитан, Миллион, Бүгін KZ, Шапалақ, Жетісай, Фемида, Ату құрамасы және Боранқұл жайдарман топтары қатысады. Жаңа облыстың бір жыл толуына арнап, еліміздің көптеген өңірінен келген көңілді тапқыр жастардың сайысын тамашалауға келіңіздер. Түркістан облыстық жастар ресурстық орталығы. Жайдарман. Of your mobile phone, computer, radio and electronic devices. Қарындас, біз Шымкент пен Түркістан ортасында жүретінімізді білесіз ба?